Армысыз ағайын, эфирде хабар, тікелей эфирде ой талқы, мен Махат Садық. Бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы Шанхай ынтымақтастық ұйымы қазіргі келбеті. Міне, бірнеше күннен бері Шанхай ынтымақтастық ұйымы туралы бүкіл қазақстандықтар хабардар болды, Астана әсіресе. Ал енді Шанхай ынтымақтастық ұйымы деген не? Ол әскери блок емес, ол басқаларға қарсы бағытталған жабық альянс емес. Ол керісінше құрамын ұлғайту арқылы үлкен көлемде халықаралық ынтымақтастықты қолдайтын ашық ұйым. Бүгінде Шанхай ынтымақтастық ұйымы дүние жүзінің ірі елдерімен адамзаттың жартысын құрайды. Ұйымның алдағы бағыттарда айқындалып келе жатыр. Мысалға, Үндістан мен Пакистанның бір-бірімен бірлесуі, сөз бөлісуі осы Шанхай ынтымақтастық ұйымында болғандығын атап өтуіміз керек. Және де Шанхай ынтымақтастық ұйымына кіретін елдердің экономикасы дүниежүзінің 20%-ын қамтиды. Және де осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының бір жақсы жері мынандай болды. Біз Қазақстан бүкіл шекарамызды ресми түрде бекіттік. Осы да жыл сайын президенттердің бір-бірімен кездесіп, мемлекет басшыларының пікір алысуының нәтижесі деп ойлаймын. Ең бастысы, Шанхай ынтымақтастық ұйымы құрылып жұмыс істеуіне Қазақстан үлкен көмек жасай білді. Өйткені бәріміз білеміз, Совет мемлекет деген болған, Совет мемлекеті мен Қытай арасындағы жанжал 60 жылдары басталды. Міне, солардың бірлігінің идеясында осындай бір ынтымақтастық ұйымы қажет болған. Бірақ ол құрылмады, оны құра алмады, қаншама ірі саясаткерлер болса да. Ал Қазақстан сыртқы саясат арқылы мына екі жағымыздағы екі алып мемлекеттің былай татуласуына, одан ары қарай Үндістан мен Пакистан осы Астана саммитінде пікір алысуына біз Қазақстан тарапынан қол жеткіздік. Ал енді осы бүгінгі Астана саммиті басталып жатқан қандай өзгерістер әкелмек осы үш күндік жиында? Мен осыны талқылау үшін саясаттанушы, белгілі саясаттанушы, жас саясаттанушы Ризат Тасымды эфирге шақырып отырмын. Ризат, енді сөз өзіңізде. Міне, бүгін жұмыс тобы басталды ғой. Ары үш күні, төрті күні не қаралады, не күтудеміз? Қош көрдік. Шынымен де қазақ халқында керемет сөз бар ғой. Елдестірмек елшіден, жауластырмақ жаушыдан деп. Мемлекеттерді елдестірмек мақсатында үлкен Астанада төрінде жиын өтіп өтейін деп жатыр. Енді бұл үлкен саммиттардың тәжірибесі бойынша бүгін жұмыс топтарының отырыстары өтеді. Өйткені Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында қорытынды саммитте 20-ға жуық қорытынды құжат қабылданады. Ол құжаттың ең маңыздысы Астана декларациясы. Яғни Астана декларациясында осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының осы кезеңге дейінгі жұмысы қорытындыланып, ең негізгі нәтижелері алға шығарылады. Содан кейін келесі үлкен бір құжаттың бір бөлігі алдағы уақытта осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының өзгеруі, дамуы, қай бағытта жүру керек, және де оған мүше мемлекеттер, және де диалог бойынша серіктес мемлекеттер қандай қағидаттарға басты назар аудару керек, сондай кешенді көзқарас қамтылады бұл құжатта. Оған қоса барлығының әлемнің зер салып отырғаны осы құжатқа, яғни бұл қазіргі кезеңдегі қалыптасқан келіспеушіліктерге Шанхай ынтымақтастық ұйымының көз қарасы және де оның шығу жолдары көрсетіледі деген пайым бар. Бұл енді осы маңызды құжаттардың бірі. Енді осы жаңағы осы күні бүгін жұмыс тобының отырыстары барысында барлық мемлекеттердің өкілдері келді ғой, сыртқы істер министрлері жұмыс істеп жатыр. Олар жаңағы осы декларацияның қорытынды текстімен жұмыс істеп жатыр. Қандай пункттарды қорытынды құжатқа мемлекет басшыларының алдына ұсынамыз, қандай пункттарды алып тастаймыз деген. Ал енді ең негізгі шаралар 3-4 күн өтеді. Ең маңыздысы бұл жерде бұл екі форматта мемлекет басшыларының кеңесінің отырысы, екінші үлкен бір жиын ол Шанхай плюс форматында. Онда жаңағы мүше мемлекеттерден басқа кеңейтілген құрамда үлкен отырыс өтіледі. Бұған жаңағы Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы Гутерреш мырза да қатысуы, содан кейін Қазақстан тарапынан, яғни төраға мемлекет өзі қалаған мемлекетті қонақ ретінде шақыра алады. Мысалға, биыл ондайды Қазақстан Түркменстанға ұсынып отыр.
Яғни өткен аймақтық мәселеге Түркменстанды да біртіндеп тереңірек араластыру мақсатында. Екінші жаңағы осы бұл осы Шанхай плюс форматы да 5 плюс қой енді. Шанхай плюс дегеніміз жаңағы Шанхай ынтымақтастық ұйымы, оған қосымша мүше мемлекеттер болмаса да халықаралық ұйымдар, яғни Шанхай ынтымақтастық ұйымының мен мақсаттары ұқсас. Өткені, біз білетіндей, өткен жылы, 23-ші жылы төрағалық Үндістан мемлекетінде болған, Делиде өткен саммитті төрағалық ресми түрде Қазақстанға өтіп, Қазақстан өзінің алты басымдығын жариялаған болатын, осы Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында. Оған қоса, жаңа Шанхай ынтымақтастық ұйымының трансформациясы деген үлкен құжатты Қазақстан жариялады. Оны басқа мемлекеттер қолдап отыр. Өткені бұл ұйым онда нелер айтылған енді? Қазір соған тоқталатын болсақ, сіздер білетіндей, жаңағы ұйым құрылғанда біраз уақыт өтті ғой. Иә, иә. Құрамы да өзгерді. Содан кейін диалог бойынша серіктестер құрамында ұлғайды. Бүгінгі таңда оған құрамына қосушы ниет танып отырған мемлекеттер де артып отыр саны. Енді алдында осы ұйым құрылғанда саяси шынайық өзге болды ғой. Қазіргі саяси шынайық өзгерді. Мысалға жаңа өз сөз басыңызда айтып өттіңіз. Жаңа осы ұйым кезінде 96-шы жылдардан бастап жаңағы шекара маңында туған мәселелерді шешуге септігін тигізді ғой. Сол ең маңызды бір келісім, ең бірінші жаңағы өзара сенімді орнатуы болды. Енді ұставы сол ғой енді негізгі ұставы. Осы сенім орната арқылы біз қалған мәселелерді шешуге жол аштық. Әсіресе жаңа экономикалық мәселелерге қатысты, экологиялық мәселелерге қатысты, энергетикалық мәселелерге қатысты жол ашылды. Мысалға, көбі біле бермейді, негізі Қытай мен Қазақстан арасында шекараны бекітуге осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының септігі тиді. Мысалға, бұл ұйым арасында әскери алдындағы шекара маңында әскер ұстамау туралы үлкен бір шартқа қол қойылды ғой. Яғни шекара маңынан 100 шақырым аймақта ешқандай оқу-жаттығу жиындарын өткізуге болмайды. Жаңағы әскери заставаларды құруға болмайды деген. Сол арқылы бір-бір мемлекеттердің бір-біріне жаңағы әскери тұрғыдағы сенімді артып өтті алдық. Сенім қалыптастыра алдық. Соның нәтижесінде жаңағы бағыттарға жол ашылды. Отырсың Ризат, енді мынау Шанхай ынтымақтастық ұйымын тағы бір жақсы нәрсе осы хабар эфирінен көрдік. Біздің елдегі бір трагедиялық жағдай, мынау Қарағандыдағы Костенко шахтасында үлкен апат болды ғой. Сол кезде Пекиндегі, мысалы Шанхайдағы штаб пәтерде барлық осы мүше елдердің тулары төмен түсіп, қаралы жағдай жарияланды. Оны осы хабар эфирінен көрдік, есте қалды. Бұл енді кемедегінің жаны бір деген секілді осы Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердің қайғыға бірге ортақтасалатындығын көрсетіп берді. Әрине бұндай жағдайда жаңа өзіңіз айтып отырсыз, тіпті Совет елі мен Қытай осы мәселеде келісе алмады, өйткені бізге үлкен жүк тастап кетті ғой шекара. Шешілмеген шекараны біз мысалы тәуелсіздік алғанда біздің шекарамыз шешілмеген шекара болған. Міне осы Шанхай ынтымақтастық ұйымы мәселесі осы мәселені шешіп берді. Жалпы алғашқы құрылғанда 96 жылы осы саммитке мен журналистика тарихында біраз қызмет еттім ғой. Сонда болдық қой сол кезде мысалы сыртқы істер министрлері қатты жұмыс істеді. Осы қазіргі президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтан біз сұхбат алдық сол кезде айтқан, бұл ынтымақтастық Шанхай ынтымақтастық ұйымының Қазақстан үшін берері көп деген еді мысалға. Шынымен ақ берері көп болды. Мына шекарамызды шегендедік деген секілді. Сонымен қатар беделіміз өсіп жатыр. Қазақстан негізі осы Шанхай ынтымақтастық ұйымындағы көп идеяларды Қазақстан беріп отырғандығын ашып айту керек. Оны келісуге болады. Оны негізі мүше мемлекеттер де әлемдік қауымдастықта мойындап отыр. Мүше болғысы келіп отыр ғой енді былай қарасаң. Мысалға жаңағы негізі бай тарихи ракурста қарасақ, экскурс жасап, ең маңызды Шанхай ұйым ретіндегі ауға жылжуына қатысты шешімдер осы Қазақстанда өткен саммиттарда орын алған. Мысалға 2001 жылы жаңа Шанхай бестігі, Шанхай ынтымақтастық ұйымы болып құрылған, бұл Қазақстанда өтті. Өзіміз отырғасын айтып қоюға да болды. Осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының идеясын құрылуында Қазақстанның енді үлкен үлесі бар деп айтуға болады. Бүгінде мысалға Қазақстан енді 4-ші төрағалық етіп отыр ғой. Оның алдында 3-ші саммитте мысалға Иран қосылды Шанхай ынтымақтастық ұйымына құрылымына. Енді міне осы жиында Беларусь жаңағы жалпы Шанхай ынтымақтастық ұйымының алғашқы санының ұлғаюы Қазақстанда орын алған.
Енді міне келесі жаңағы тағы да ұғайлы мүше мемлекеттердің тағы да Қазақстанда орын алайын деп отыр. Содан кейін дипломатия күні екен. Бұл Қазақстан дипломаттарының жақсы жұмысы деп атап өту керек қой енді. Әрине, әрине. Жаңағы кешенді жұмысының нәтижесі. Содан кейін жаңағы тағы да бір мәселе, осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының даму стратегиясы бар. Ол да Қазақстанның ұсынысымен кезінде қабылданған болатын. Енді осы жылы саммит аясында Шанхай ынтымақтастық ұйымының жаңа даму стратегиясы қабылданайын деп жатыр. Оған қоса жаңа Қазақстан төрағалығы аясында екі тағы да маңызды құжаттардың бірі бар. Бұл жаңа есірткі айналымына қатысты кешенді жоспар 24-29 жылдарға арналған. Содан кейін жаңағы Қазақстанның басты бір принциптерінің бірі, қозғаған мәселенің бірі жаңа үш зұлымдық деген формуламен, яғни қылмыс жаңағы бірлескен қылмысқа қатысты және лаңкестік терроризмге қатысты бағыттар ұсынды ғой. Соған қатысты осы шарада жаңағы кешенді жоспар 25-27 жылдарға арналған кешенді жоспар қабылдануы мүмкін. Міне жалпы сөз басында бағана айттым ғой, Қазақстан төрағалығы ретінде алты басымдыққа зер салған. Ол мысалға басымдықтар мәдени гуманитарлық саланы қамтиды, экологиялық саланы қамтиды, энергетикалық саланы қамтиды, цифрлық және логистикалық салаларды қамтып отыр. Жалпы Қазақстанның төрағалығы биыл жаңағы экология күн тәртібін алға шығарды. Осыған кішкене кеңірек тоқталсақ, өйткені экологиялық жағдай деген биыл бізде Қазақстанның басынан, көрші Ресейде де, жалпы дүниежүзінің барлық елдерінде көріп отырмыз ғой. Кеше Қырғызстанда сел болып, қазақстандықтар гуманитарлық көмекті бірінші болып жіберді. Бұл да енді кеше Шанхай ынтымақтастық ұйымы ертең президенттер кездескенде сен қиын жағдайын ортақтастық міне деп бір біріне қол алысқанда сөз айту керек. Ол мемлекет басшылары да адам баласы, бір елде болып жатқан мәселені екінші адам сезіну керек, түсіну керек, қол ұшын беру керек. Сол үшін әрине жыл сайын кездесіп тұрған соң енді бет көрсе жүз ұялады дей ма енді. Қанша деген адам баласы ғой, бір біріне көмектесіп халқының жағдайын ойлауы қажет деп ойлаймын. Осы экология мәселесіне былай кеңірек тоқталып өтсеңіз. Мысалға бұл мәселені енді тұжырымдамалық тұрғыдан екі бағытқа бөлуге болады. Яғни Қазақстанның елдік ішкі мүдделері осы ұйым арқылы қол жеткізгісі келетін. Екіншісі жаңағы көп жақты келіссөздер мәселесіне қатысты, экология саласына қатысты. Енді ішкі мәселеге тоқталатын болсақ, экологиялық Қазақстанда мысалға соңғы әлемдік зерттеулер көрсетіп отырғанша, әсіресе дүниежүзілік экономикалық форум аясында жасалған талдамалық баяндамаларға салсақ, жалпы Азия мемлекеттерінде су тапшылығы мәселесі көтеріліп жатыр. Бүгіннің өзінде Қазақстан Азия мемлекеттеріне 17 мемлекеттің қатарына кіреді, су тапшылығы жақын арада орын алуы ықтимал деген. Екіншісі, біз барлығымыз түсінуіміз керек, бізде көп мұздықтар Орта Азияның басқа мемлекеттерінде орналасқан. Яғни Қазақстан көбінесе суды қабылдаушы мемлекет. Сондықтан да жаңағы бұл мәселеде көп жақты дипломатия арқылы ғана шешілетін мәселе. Сондықтан да Қазақстан бүгінгі таңда осы Шанхай ынтымақтастық ұйымы арқылы экологиялық мәселелерді де алға тартып отыр. Оған қоса жаңағы арау мәселесі бар. Бұған дейін де Қазақстан жақсы әлемдік қауымдастықты бұл мәселеге назарын аударта білді. Мысалға арау құтқару фонды құрылған болатын. Енді Шанхай бұғау мәселеге де Шанхай ынтымақтастық ұйымының ықпалын қолдану көзделіп отыр. Екіншісі, барлық мемлекеттер бұл қолданып отырғаны, енді экологиялық мәселелер жаңағы ауа кеңістігі барлығына ортақ қой. Су тағы табиғи ресурстардың көбі де ортақ, оны барлығымыз пайдаланып отырмыз ғой. Сондықтан да бұл жақта бір жақты ортақ көзқарас және қағидаттар қалыптастыру маңызды. Жаңағы су болса, мысалы суды бөлісу механизмдері және суды қорғау сақтап қалу механизмдері, оның барлығы ортақ жаңағы жұмыстарды талап етеді. Бұған дейін көбі жаңағы бұл мәселені бір жақты шеше аламыз деген өзіндік бір пайымдар болған. Екі жақты кездесу арқылы. Бірақ уақыт көрсетіп отырғандай, бұндай мәселелер кешенді көп жақты келіссөздердің нәтижесінде ғана қол жеткізуге көз жетіп отыр. Сондықтан да жаңа көп мемлекеттер осы Қазақстан ұсынып отырған бастамаларға бірден қосылды. Енді риза сөзін жалғайын, енді бұл тұрғыда мысалға мемлекет басшыларының бұл саммиті жыл сайын өтіп жататын, сонымен қатар мына премьер-министр, үкімет басшыларының да
кездесу бар осы Шанхай ынтымақтастық ұйымы аясында. Сонымен қатар жаңағы сыртқы істер министрлерінде, әрине үкімет басшылары сыртқы істер министрлерге кездескенде өздерімен бірге жаңағы проблема туындап жатқан су министрлігі, ауыл шаруашылық министрлігі, басқа газ, энергетика министрлері де өзара кездесіп мәселелерін талқылай біретте осы жылдың аяғындағы немесе жыл қорытындылайтын президенттердің кездесуіне келіп ұсынады. Осы жолы қандай шешімдер алға қарай жылжиды деп ойлаймыз мысалға біз үшін. Енді біраз министрлер, үкімет басшылары кездесіп сады ғой осы. Иә, шынымен де жалпы Шанхай ынтымақтастық ұйымының аясында 28-ге жуық жаңағы келіссөздер жүргізу тәсілдері форматы қалыптасқан. Ол жаңағы сіз айтып отырған жаңағы төменгі деңгей эксперттік сараптамалық кездесулерден жоғарғы мемлекет басшыларының кездесуіне дейін әрқайсының өзінің бір регламенті. Сіздер саясаттанушылар да кездесіп тұрасыздар. Әрине, әрине. Жаңағы оның регламенті, жаңағы тәртібі барлығы қалыптасқан. Яғни оны жаңа ол тұтастай бір институт ретінде қалыптасты дегеннің дәлелі ретінде. Оған қоса жаңағы Шанхай ынтымақтастық ұйымы жаңа сөз басында қозғадық қой біраз. Яғни мәдени гуманитарлық салада, білім саласында да кеңінен жаңағы институт механизмдер тарап жатыр. Мысалы осы саммиттің аясында жаңағы жастардың кездесуі өтті. Яғни Шанхай мүше мемлекеттердің жас кеңесінің отырысы өтті мысалға. Содан кейін жаңағы әскерлік кеңестің отырысы өтті. Міне оның барығы жаңағы тіл табысудың тетіктері ғой. Соның сонда жаңағы төменгі деңгейден ұсыныстар, ұсынымдар қамтылып, ол жоғарғы деңгейден жаңағы саяси шешім негізінде қабылданып отыр. Енді жаңағы саяси Шанхай ынтымақтастық ұйымының аясындағы осы отырыста қандай қорытынды сұрақтар шығады дегеніңіз ғой күн тәртібінде. Енді басты күн тәртібі Қазақстанның үлкен бір бастамасы бар. Бұл жаңағы көп жақты диалогты нығайту, орнықты бейбітшілік пен дамуға ұмтылу деген ұранмен өтеді. Соның аясында жаңағы үлкен бір Қазақстан қозғаған бастама бар. Бұл әділетті бейбітшілік пен келісім үшін дүниежүзілік бірлік деген. Бұл үлкен бастама. Өйткені қазіргі таңда сенім дағдарысы орын алған. Бұрынғы қауіпсіздік алғы шарттары формуласы жұмыс істемей жатыр. Оған біздің көзіміз жетті. Әлемдік қауымдастықтың енді барлығы қазір жаңа қауіпсіздік бейбітшіліктің формуласы қандай деген үлкен сұраққа жауап таба алмай отыр. Бұл бүгінгі үлкен леп белгісі тұрған сұрақ қой енді. Ол жаңағы жалпы халықаралық деңгейдегі күн тәртібіндегі үлкен маңызды тұжырымдамалық сұрақ. Енді оған бұған дейін түрлі жиындар өтті ғой. Жаңағы бірақ олар әлемдік қауымдастық күткендей нәтиже бермеді. Енді сондықтан да осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының астанадағы саммитіне үлкен назардың ауылы осы себепте. Өйткені бұл саммиттің аясында жаңағы осы қазақстан ұсынған бастаманың негізінде жаңа формуланың алғы шарттары қалыптасуы ықтимал. Бұны негізі бұған дейін де жаңағы алдын ала сұхбаттардың барысында белгілі болды ғой. Яғни басым көпшілік мемлекеттер осы бастаманы қолдайтындығы туралы. Одан кейін бірнеше мемлекет басшысы осы саммит аясында арнайы сөз сөйлейді. Сонда жаңағы осы қағидаттарды тереңірек аша түседі. Оған қоса Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы да осы шараға қатысып сөз сөйлейді. Енді Қазақстанның бүгінгі басты бір үлкен бір жетістігі, оны бір сөзбен айтсақ, түйіндестіру болып отыр. Яғни мына жерде Шанхай ынтымақтастық ұйымының аймақтық бастамалары бар, мына жақта жаһандық бастамалары бар. Делиде өткен саммитте төрағалық қасымға өткен кездегі сөз сөйлегенде Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, яғни бүгінгі таңда Біріккен Ұлттар ұйымы аясындағы орнықты даму мақсаттары бүгінгі Шанхай ынтымақтастық ұйымының мақсаттарымен үйлестіру қажеттілігін алға көтерген болатын. Соның нәтижесінде жаңа күш жігерді біріге отырып біз көздеген мақсатты тез уақыт аралығында жетеміз деген ой тастаған болатын. Оны басқа мүше мемлекеттер бірден қолдап, енді жаңағы сол үшін де бүгінгі таңда Біріккен Ұлттар ұйымы осы саммитқа қызығушылық танытып отыр. Екінші үлкен бір мәселе жаңағы айтып отырған қауіпсіздік мәселесі.
осы жаңа әділеттілікке апарар жол бастамасы аясында әділетті әлемге апарар жаңағы әлемдік қауіпсіздік формуласының алғышарттары жарияланады. Онда жаңағы жоспар бойынша қазір бізге қазіргі таңға бар ақпарат бойынша жаңағы қазіргі орын алған сенімсіздіктің не себеппен туындағаны туралы баяндалады. Одан кейін бұны біз қалай теңгере аламыз, соған назар салады. Содан кейін алдағы барлығымыз дипломатиялық келіссөздер жолын таңдай отырып, қандай қағидаттарды ұстансақ, ол қағидаттарды алдағы уақытта жарияланатын болады. Соның негізінде бейбітшілік әлемді құруға жол ашамыз деген үлкен бір философиялық терең ой жатыр. Енді былай қарағанда, мынау бейбіт әлем және әділетті қоғам президентіміз айтып отырған, иә, мына үлкен сөздер секілді, бірақ біз айналамыздағы болып жатқан қиыншылықтарды көрсек, бұл жай сөз еместігін көреміз. Өйткені төменнен бомба жауып жатса, жақын жұрағаттарың қайтыс болып жатса, осындай бейбіт әлемге әділетті қоғам ұмтыласын. Әрине олдай қиын жағдай басқа келмесін дейміз. Өйткені біз көзіміз көріп отыр ғой айналамызды. Негізгі мына Қазақстандағы бейбітшілік, сол арқылы мысалға айналамызға сол мәселені жеткізу. Адамдар бейбіт өмір сүргенде көп нәрсені ойлай бермейді. Бірақ енді қазір келіп жатқан редакциямызға сұрақтар бар енді. Шанхай ынтымақтастық ұйымы шекарамызды бекітті. Шанхай ынтымақтастық ұйымы жанжалдасқан біраз елдердің бірігуіне, сөз тіл табысуына көмектесті. Ендігі мәселе адам адам болғасын тіршілігін жасайды деген секілді. Мына экономикаға қалай әсер береді? Біз Ұлы Жібек жолының бойында жатырмыз, иә. Қазір мынау IT технологиялар кетіп жатыр. Біз Қытай экономикасын қалай түрілдеп әлемдік экономикада Америка Құрама Штаттарына жақындап қалғанын көріп отырмыз. Осының әсері осы Шанхай ынтымақтастық ұйымына енетін елдерге қандай болмақ? Жалпы енді басқаларды қоя тұрып, біз Қазақстанға қандай болмақ деген мәселе бар. Бізге қандай әсері тиеді? Сол туралы айтып өтсеңіз. Иә, экономикалық бағыт осы ұйым аясындағы ең үлкен бағыттардың бірі. Экономикалық бағыт бойынша Шанхай ынтымақтастық аясында 21-ден астам жаңағы кеңесуші құрылымдар бар. Жаңа осы экономикалық сұрақтар сол кеңесуші құрылымдар аясында талқыланып, қорытынды шешімдерге ұласады. Бүгінгі таңда Қазақстанның бұл бағыттағы үлкен бір көтеріп отырған бастамасы жаңағы цифрлық бағытты дамыту, яғни логистиканың цифрландыру, тағы басқа мәселелер бар. Өткені Біріккен Ұлттар ұйымының есебіне сәйкес Қазақстан электрондық қызметтерді енгізу бойынша 28-ші орында ғой. Жалпы осы Шанхай ынтымақтастық ұйымының мүше мемлекеттері арасындағы бұл ең жоғарғы көрсеткіш. Бұны ескеруіміз керек. Сондықтан да осы мүше мемлекеттер Шанхай ынтымақтастық ұйымының сандық хабын Қазақстанда құру бастамасын қолдады. Бұл дегеніміз жаңағы сауда-саттық жолдарының жаңағы тол мүше мемлекеттерді қамтуының барлығын сандық жүйеге көшіру. Сол арқылы жаңағы шынайы уақытта кез келген тауарды қадағалауға мүмкіндік бар. Содан кейін екіншісі, енді білесіздер ғой, экономиканың тірегі бұл сауда-саттық жолдары, оғында ешқандай кедергілер болмау керек. Осы арқылы сандық жүйелерді енгізу арқылы жаңағы біз алдымызда туып отырған физикалық немесе бюрократиялық мәселелерден бірден шеше аламыз да. Бұл үлкен бір мәселе. Тамаша екен, енді Ризат. Мына біз экономика керек, мына бүгін жұмыс тобы істеп жатыр. Ертең бүгін кештен бастап президенттер, мемлекет басшылары Астанаға жинала бастайды, қадірлі көрермен. Бұлар туралы мысалға біз бейсенбі күні, мына бүгін сейсенбі эфирге шығып отырмыз 10:25-те. Бейсенбі күні дәл осы уақыт 10:25-те 10 сағат 10-да осы ойталқы хабары жалғасады. Онда біз мемлекет басшылары қандай шешімдер қабылдағандығын айтатын боламыз. Эфирге тағы да саясаттанушылар шақырамыз. Сондықтан келесі кездескенше күн жақсы дейміз. Хабармен бірге болыңыздар, біздің эфирде отырыңыздар. Бүгін не болып жатыр, соны дәл минутта біз сіздерге жеткізуге күш саламыз. Эфирде болған Ринат Ризат Тасым және мен Махат Садық. Келесі кездескенше, қадірлі ағайын.